Батыс Қазақстан облысының әкімі Ғали Есқалиев карантин кезінде жаппай шаралар өткізгендер жайлы полицияға немесе санитарлық-эпидемиологиялық станцияға хабарлағандарға сияқы беріледі деп өте берген. Оның көлемі 70 доллар, яғни 20 мың теңге көлемінде деп жазды жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары. Біз жаппай шара өткізгендер жайлы хабарлап, көмектескендерге қаржылай сияқы береміз. Мұны сөз тасу деп хабарлау мүмкін, бірақ олай емес. Бұл қоғамға керек. Бұған арнайы ақша бөлдік деген Есқалиев оперативті штаб отырысында. Оның айтуынша, 130 адамнан тұратын бақылайтын топ таңертеңнен кешке дейін жергілікті ауылдарды толығымен аралап жүре алмайды. Сол үшін жергілікті тұрғындардан көмек сұрайтынын жеткізген. Әкім елде әлі коронавирустың кетпегенін айтып, карантинді жұмсарту деген проблема шешілді деген мәселе емес дейді. Карантин тәртібін бұзғандар жайлы хабарлағандарға 27780 теңге көлемінде 70 долларға жуық сияқы берілмек. Карантин кезінде тәртіп бұзғандарға салынған айыппұл көлемі 34 миллион теңгені құраған. 551 тәртіп бұзылған хаттама толтырылған. Оның дені Орал қаласында орын алған. Адамдардың көбі түнгі 23:00-ден кейін жүріп тұруға тыйым салынған ережені бұзған. 26 тамыздағы көрсеткіш бойынша Қазақстанда коронавирус 105075 адамнан анықталған. Оның ішінде 1544 адам қайтыс болған. Пневмонияға 23540 үш адам шалдығып, 268 науқас көз жұмған. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.